Жетісу облысының волонтерлері Қызыл тас таспаққа экологиялық акциясы өткізіп, шатқалдағы күл қоқысты тазалады. Игі бастамаға еріктілермен бірге қоғам белсенділері, өңір жастары және жасыл ел еңбек жасағы қатысты. Шара аясында Қызыл тастағы петроглифтерге қорғалатын тарихи мәдени нысандар тізіміне енгізу туралы тақта орнатылды. Енді бұл жер мемлекет қорғауында болады. Айта кетейік, өңірде таза Қазақстан акциясына 200 мыңға жуық адам, 1600 техника жұмылдырылды. Нәтижесінде 8 мың тоннаға жуық қоқыс шығарылып, 30 мыңнан аса ағаш отырғызылды. Қызылтас бойынша есептерін берген бойынша 300-ге жуық тамба тастар бар деп, ол жаңа комплекс айтады ғой. Каждый ескерткіштің сүйреті емес, ол жаңа комплекс 296 бар. Егер де каждый инсан айтын болса, онда мұнан да асып кетуі мүмкін. Осы қазан аяғына дейін бұйыртса осы түгел осы жерді құжаттандыру жұмыстары жүргізілетін болады. Бүгін жастар келіп, халықтар көріп, осы жерді көрмеген азаматтардың өздері таңғалып жатыр. Сондықтан мына жердің тазалығы біздер үшін, біздің жастарымыз үшін, жалпы Жетісу өңірі үшін керек өңір аймақ. Себебі бұл жерде бірнеше петроглифтердің іздері қалған. Сонау атам заманнан қалған біздің ата-бабаларымыз тасқа жазып тұрып, қашап тұрып жазған белгілері бар осы жерде.